Өткен аптада мен интернетті оқыдым. Тунистік бір адам интернетке зерттеу жасауды. Интернетте қоғамдық жел деген жер бар. Сол жер өте мазасыз бөлме дейді. Өз көзімен көрмей, мәні жоқ көпті қорлайтын сөздерді жаза береді. Өйткені көзбе көз жүздеспейсің. Жазушы өзіне өтірік бір ат қойып, кім екендігін ешкім білмейді. Сондықтан әдепсіздіктің ең жоғары шыңына шығады. Әлгі адам айтады, соны ашып қарасам, бәрі әдепті болып қапты. Бірде бір анайы сөзді деп таба алмадым, ораза басталған күні дейді. Көрдіңіз бе, қай дәрежеде? Енді осы нәрселер барлығымыздың мақтанышымыз, барлығымыздың қуанышымыз. Мұсылман үмметінің ең қуанышты сәттері. Бірақ жақсылап ойлап көрейікші. Қазіргі кезде мұсылман әлемінде осы жердегідей жағдай барлық жерде кездеседі ме? Жоқ. Қазір мұсылманмын дегендер қырғын соғысып, бір-бірінің қанын төгуде. Жұртын ойрандатып, балаларын жетім, әйелдерін жесір етуде. Ақпарат құралдарына бір назар аударсаңыз, қазір үлкен ақпарат құралдарында аузымен сөйлеп тұрса да, уақыт жетпегендіктен астында жүгіртпе сөз жазылып тұрады. Оларда пәлен жерде пәлен болды деп, ең маңызды оқиғаларды қатарынан жазып жатады. Бүгін Пакистандағы жарылыс нәтижесінде мешітте пәлен адам қаза болды. Ауғанстанда екі тараптың қақтығысы нәтижесінде пәлен адам қаза тапты. Иракта 70, Сирияда 170, Палестинада 80, Яманда 90, Сомалиде 30. Солардың барлығы мұсылмандар. Мұсылман мұсылманды өлтіруде, қанын төгуде, мүлкін ойран етуде, тарихи ескерткіштерін жаруда, қабірлерді бульдозермен бұзуда. Өкінішке орай осылардың барлығы Рамазан айында болып жатыр. Бұл істер мұсылман үмбеті үшін арсыздық және ұят нәрсе. Алдында оқығанымда мұсылман еместер Рамазан айында жақындап қалды. Мүмкін енді соғысып жатқан мұсылмандар тынышталып қалатын шығар деп жазған еді. Ал енді бұларға Рамазан да әсер етпейді екен деп жазуды. Қырғын соғыстар болып жатыр. Ливияда бірін-бірі талқандауда. Не өткен аптада Тунисте атыс болып, бірнеше әскер мен бірнеше қарулы адамдар өлді. Жазайырда солай болды. Саудияда Әл-Каиданың адамдары шекара бекетіне шабуыл жасап, күзетшілерді өлтірді. Өздерінен үшеуі өлді. Екеуі қашып бір жерге тығылып, қоршауға түскенде өздерін жарып жіберді. Өкінішке орай бұлардың бәрі оразаның ішінде болды. Бұл мұсылмандарға абырой емес. Тағы мұсылман өлуде. Мұсылман өлтіруде. Мұсылманның мүлкі қирап жатыр. Мұсылманның балас жетім қалуда. Мұсылманның әйел жесір қалуда. Және отаны ойрандалуда. Өркендеу, бейбітшілік, тыныштық жоқ. Міне осылар рахаттан ораза ұстап жатыр деп айталасыз ба? Біріккен ұлттар ұйымының балалармен шұғылданатын бөлімі ЮНИСЕФ 3-4 күн бұрын жариялады. Адамдар, игі жақсылар, тыңдаңыздар. Сирияда 6 миллион сәби жәрдемге мұқтаж. 6 миллион. Дүниеде кейбір мемлекеттер 600, 800 мың халқы бар. Ал бұл жерде 6 миллион. Олар мұндай мемлекеттер халқынан 10 есе көп сәби. Яғни 3, 4, 5 жас аралығындағы балалар. Соларға нан және су беріңдер деп хабарлап жатыр. Өкінішті, осы істердің барлығы Рамазан айында. Оларды сол жағдайға басқалар түсіріп жатқан жоқ, бәлкім сол сириялықтардың өздері бір-бірімен соғысып сол жағдайға түсуде. Анау да мұсылман, мынау да мұсылман. Бұл істер бір немесе екі жерде емес. Санасаңыз өте көп. Мұсылман әлемінің көп деген жерлерінде, әсіресе араб әлемінде осы жағдайлар кең етек алуды. Екі тарапта өздерін мұсылманмын дейді. Намаз оқиды, ораза ұстайды, бірақ бір-бірін өлтіреді. Бір суретші сол мағынаны сипаттаймын деп
масқара боларлық сурет салыпты. Ол суретте екі адам арабтың киімін киіп, қолдарына үлкен тоқпақ алып, бір-бірінің басын ауруды. Сол екі тоқпақта да «Аллаху әкбар» деп жазып қойған. Екеуі де «Аллаху әкбар» деп бір-бірін ұрғылап жатыр. Мына жағында екі дұшпан оларды көріп мазақ етуде. Дұшпанның біреуі олардың қайсысы жеңіске жетеді екен деп сұраса, екіншісі «Мұнда біз жеңіске жетеміз» деп айтуды. Міне, мұсылмандар бірін бірі «Аллаху әкбар» деп тоқпақпен ұрып жатқанда, жеңіске басқалар жетеді. Өйткені шайқасып жатқан екі мұсылман қаруды басқалардан сатып алады. Сол соғысып жатқандардың барлығын жинап отыр, осы жерде бір тапанша жасап бер десеңіз, жасай алмайды. Оны жасамақ түгілі бір оқты да жасай алмайды. Бірақ өзінің діндесі мен ұлттасын өлтіру үшін біреудің оғын сатып алуға дайын тұрады. Қаруларды тынымсыз сатып алып, өзінің отандасын атуда. Мейлі қандай да үзір уәждері бар шығар, біреу отанға, мемлекетке қарсы шығып жатырмын деп, бірақ мемлекетке қарсы шығуға кім саған рұқсат берді? Өкінішке орай, қазір сол істі істеп жатқандардың кесірінен мемлекеттер жоқ болды. Мысалы, Ливияда Каддафи өлді, адамдары жоқ болды, бірақ Каддафиге қарсы шыққандар енді бірін бірі атуды. Иракта да сол, басқа жерде де сол. Өкінішке орай, барлығы өздерін мұсылманмын деп атайды. Бірақ мұның түбі көрінбей жатыр. Мысалы, Сомали мұсылман мемлекет. Халқының бәрі мұсылман. Кәпір жоқ. 1950 жылдардың соңы, 60 жылдардың басында осы жерлерде Мұхаммед Саид Баррат деген әкім болып, адамдарға бұрыс саясат жүргізген. Халық көтеріліс шығарып соғыс ашқан. Бір неше жыл соғысы болды. Кейін 1991 жыл ол қашып кетіп, оны қуады. Бірақ сол 23 жыл бойы оны қуғанда, бір-бірімен соғысуды. Әл бұл соғыстың соңын көрінбейді. Сол 91 жылда туылғанда қару алып, бірін бір атылды. Өйткені соғыс олардың ата-бабаларынан мирас болып қалды. 1994 жылы конференция өтті. Сол жерде осы мәселе де көрілді. Онда, міне Сомалиде 4 жылдан бері соғыс болып жатыр. Соларды татуластыру үшін бір комиссия құрайық деп, комиссия сайланды. Сол комиссия мені өздеріне бас жетті. Біз Яманға бардық, одан Джибутиге өттік, соңында Сомалиге бардық. Ол жерлерде самолет немесе басқа нәрсе жоқ, болса да белгісіз, немесе тізімде жоқ ұшақтар адамдарды тасуда. Самолет барып қонған жерде малдар жайылып жүр. Соғыстың кесірінен аэропорт та басқа жерлерде қалмаған. Барлығы қирап кеткен. Біз барып ол тараппен де, бұл тараппен де сөйлестік. Бір Мұхаммед Фарах Идит деген генерал бар еді. Соның басшылығында көп деген топ Байдауа деген қалады екен. Оған барып, жарасындар, Құдай қайырларыңды берсін, барлығыңызды мұсылмансыз, десек, болды. Мархамат, біз дайынбыз, деді. Арғысына барсақ, ол да, дайынбыз, жарасамыз, деді. Бірақ, біз кете сала тағы соғыс басталды. Қазірге дейін сол. Соғыс олардың күнделікті ісі секілді болып қалған. Естіген боларсыз, сомалилік қарақшылар деген топ шыққан. Олар өздерін қарақшы деп алып, кеменің үстіне шығады да қаруды оқтап, кемені тоқтатып, кеменің иесіне. Бізге бір немесе бір жарым миллион доллар бересін дейді. Олар болса, ойбай мұсылмандар үйтті, мұсылмандар бүйтті, ислам деген осы ма деп ойбайлайды. Оларды кепілдікке алып, айтқан ақшасын бергенде азат етеді. Олардың жасаған іс-әрекеттері осы. Ілім жоқ, ізденіс жоқ, тыныштық пен амандық жоқ. Сонымен қатар бір-бірін құрметтеу жоқ. Өкінішке орай, осындай нәрселер таралып кетуде. Енді осы соғыстар жетпегендей, өзгелерді шақыру да бұларға жұмыс болып қалды. Басқаларға, «Ей, Алланың жолына келіңдер, сауап болады. Егер келмесең күнәһар болып, тозаққа түсесің» деп, басы істемейтін адамдарды алдап, дінді ортаға қойып шақыруды. Ол кетіп бара жатқан адам кіммен соғысатынын түсінбейді. Барып өзіне ұқсаған мұсылманға оқ атама,
осын ойламай жатып кетеді және кетуде. Көрші мемлекеттегі бір ғұлама досым айтып берді. Ата-анасы мен отбасы бар, бай дәулетті бір жігіт барлық нәрсесін сатып кетіпті. Оның қай жерде екендігін ата-анасы да, отбасы да білмейді. Молдеке, бізге жәрдем беріңіз деп ата-анасы шағымданып келіпті. Әлде телефоны бар екен, молда телефон соқса алыпты. Сөйлесіп, біз қазір соғысқа келдік. Қазір көрші мемлекетте әскери дайындықтамыз депті. Сосын молда, ақмақ, сен не істеп жатқаныңды білесің ба? Соңы не болатындығын ойламадың ба? Қай жерге барғаныңды түсінесің бе? Кімге оғатасың? Кімді өлтіресің? Қандай сауап аласың? Есіңді жина да, тез үйіңе қайт десе, жо, дұрыс шешім қабылдап қайтыпты. Мұндай жағдайлар көп. Бірақ олар интернеттен, твиттерден, телефоннан, келіңдер, сіздерге жәннаттың есігі ашық тұр деп шақырады. Немесе өзінің елшілерін жіберіп, адамдардың басын айналдырады. Осындайлардың бірі, бару керек, келіңдер деп шақырса, оған қарсы болған адам, оның сөзіне құлақ аспаңдар, оған айтыңдар, егер бару керек болса, неге өзің ұлыңды жібермейсің деп айтыңдар дейді. Ол да кәсіп болып қалды. Саудияның муфтиі Абдул-Азиз Али Шейх, осы соғыс дұрыс емес, ешкім бармасын, балаларыңызды жібермеңіздер. Шағырып жатқандар, шақырмаңдар, сендер қателік жасап жатсыңдар. Бұл мұсылмандыққа қайшы нәрсе деп айтуда. Ол кісі айтады. Бір адам бәрін осындай жолмен шақырыпты. Оның үгітіне қызығып кетіп, ол да соғысқа кетіпті. Олы кетіп қалған соң үкіметке келіп, менің ұлымды әкеп беріңдер, мен білмей қалыптың кеткенін депті. Қараңыз, өзінің кәсібі адам шағыру. Осындай батылсыздар бар. Қарапайым адамдарды жіберу арқылы пайда көріп, өзінің кеткен ол үшін Саудия үкіметіне келіпті. Мұның бәрі мұфтидің сөзі. Қараңыз, өзінің ұлы кетсе жаны қалмайды екен де, басқалар кетсе бола береді екен. Осындай бола берген соң, қазір Саудия үкіметі, кім қандай жолмен сол соғысқа барып қатысса, ұстап 20 жылдан 30 жылға дейін түрмеде жазаланады деген заң шығарды. Үкіметтер солай шара қолдануға мәжбүр болуда. Енді міне, осындай нәрселер кімге керек? Бұдан кім пайда көреді? Мұсылман әлемінің апаты осы жерде. Жер жүзінде Рамазан Шариф, ал бірақ сол жерлерде соғыс. Бір-бірінің қанын төгуде. Үлкен-үлкен қалалар өртеніп күл болуда. Жарылып кірпіштің қиғымдарын айналуды. Балалар да сондай халде. Қашанға дейін осындай болуы мүмкін? Осы нәрселерді түсіну керек. 3-4 күн бұрын бір жігітті өзім шақырып едім, сөйлесіп отырып. Менің сұрағым бар. Үшір жайлы сұрағы бар екен, оған жауап алған соң, тағы сұрағым бар деді. Қазіргі мұсылман әлемінде болып жатқан соғыстарға қалай қарайсыз? Біреуі халифамын дейді, біреуі шейіттерді ұр дейді. Қазір көпшілігіміздің ойымызда осы мәселе, біз қалай боламыз? Біздің көз қарасымыз қалай болады, деді. Осын сұрауда. Ол адам дұрыс деп жатыр. Яғни, мені біледі деп ойлап сұрады. Осының мән жайын осылай сұрау керек. Телефоннан немесе басқа бір хабар келсе, заттарын жинап кете беру керек емес. Бұл істер шариғатта бар ма? Егер болса, не істеу керек деп білетіндерден сұрау керек. Сосын мен бұлардың бәрі осындай бір-бірімен соғысу дертіне шалдыққан. Мынау халифамын дегендер әуелде
Әл-Қаиданың мүшесі болған. Ол жерден ажырап шығып, өздері Ирак және Шам ислам мемлекеті деген ұйым құрған. Бұл ұйым Сирия үкіметіне қарсы соғысқандар мен қырғын соғысты. Екеуі де үкіметке қарсымын деп, бір-бірімен соғысты. Өкінішке орай, екеуі де исламды ұстанамыз дейді. Енді бірден Иракқа шабуыл жасады да, ислам халифатын жариялады. Мұның мақсат не? Мен халифа болғаннан кейін, бәрі менің айтқанымды істеу керек. Маған келіңдер, мен қару беремін деп жатыр, дедім. Сол күні ақпарат құралдарында сөз тарап. Ертесіне сәресіден соң компьютерімді ашсам, маған хат келіпті. Хат әлемдегі мұсылман ғұламалар бірлігі ұйымынан екен. Қазірде мен сол ұйымның хатшыларының кеңесінің мүшесімін. Сондықтан не жарияланса да, бірінші қатарда маған келеді. Біз ұйымда 30-дан көбірек жанбыз. Сол хат әлемдік мұсылман ғұламалар кеңесінің төрағасы Шейх Юсуф Абдуллах Қарзауи және ұйымның бас хатшысы Әли Мүкілдин Қарадағидың қолтаңбасымен келді. Хатта өздерінің Ирак және Шамдағы ислам мемлекеті деп жариялағандар, кешегі халифатты жариялауы шариғат үкімі бойынша жарамсыз. Бұл болмашы нәрсе. Мұндай істі істеуге ешкімнің хақы жоқ. Олар кім болыпты? Ешкім олардың сөздеріне құлақ аспасын. Мұндай істерді шариғатта Ахлул хилли вәл ақыт, яғни үлкен ғұлама және басшылар барлығы жиналып, талқылап, қорытынды жасап, дауысқа қойып шешеді. Кім болса ол көшеде тұрып айқайлай бермейді. Бұған ислам қауымы алданып қалмаңдар деген мағынада сөздер бар еді. Міне осындай нәрселерден барлығымыз сақ болуымыз керек. Қазір Орталық Азиядан кеткендер бар. Барып сол жақтан хабарласып жатыр. Интернеттен жазып жатыр. Олардың біреуі пәленшенің пәтуасымен келдік депті. Ал ол болса, басқа жерде тұратын белгісіз біреу. Енді олар бір-бірімен соғысады ма? Шағырғанның біреуі арғы тарапқа қосылып, басқасы екінші тарапқа қосылған. Өткен аптада сарапшылар, Орталық Азиядан келген адамдар екі жақтама тарапқа қосылып, бірін бірі атуда деп жазып жатыр. Яғни екі ағайындылар қарама-қарсы тарапқа өтіп алып, бірін бірі атуда деп жазып жатыр. Бұлардың тозаңы да исламға тура келмейтін істер. Барлығы дұрыс емес істер. Дұрыс болмаған істер. Бұлардың барлығын бейбіт жолмен байсалдылықта шешу керек. Мұсылмандардың пайдасына бұрып, прогресс пен өркендеу үшін, халық, ел жұрттың бақыты үшін пайдалы іске айналдыру керек. Бұл бейбіт жолмен шешіледі. Міне, соғыстың кесірінен ешқандай пайда болмай жатыр. Тағы айтамын, Сомалиде 30 жылдан бері соғыс болуда. Ауғанстанға неше жыл болды? Бірақ соғын көрінбейді. Тек бір ғана Шешенстан жері ғана тынышталды. Ол жер неге тынышталды? Үйткені, олар үлкен ғұламалардың сөзіне құлақ асты. Барлық ғұламалар жиналып, «Әй, бұл істі істемеңдер, жақсы болмайды. Не осыншама халықтарың мен жұрттарың ойран болды. Адамдар өлді. Одан да сіздер бейбітшілік бітімін түзіңдер. Ресейдің ішінде тұрып, тыныш аман өмір сүріп, үлкен бір мемлекетте тұрып, өздеріңе де, мұсылмандарға да пайда келтіріңдер», дедік. Сол мақсатпен соғыс уақытында Шешенстанға мен екі рет барып қайтқанмын.
Сол кезде Ахмет Қадиров өтініш жасап, Мәскеуді қарсы алып еді. Және өзімен бірге ертіп барып, барлық жерлерді көрсеткен. Мен бейне таспаларын алып, әлемдік мұсылман ұйымдарына жағдайды көрсеткенмін. Олар да: «Дұрыс, біз де олардың тыныштығын қолдауымыз керек. Мұндай істердің керегі не?» деп пәтуалар шығарып, барлығы жиналып, менің бастауыммен Рамазан Қадировтың ағасы және тағы бірнеше адамдарды ертіп, шейх Юсуф Қарзауидің алдына алып бардым. Ол кісі пәтуа жазып берді. Міне, қазір барлығы Шешенстан халқының исламына, мешіттеріне, медреселеріне, университеттеріне, ғибадаттарына, Құран оқуларына әуестенуде. Әлхамдулилла. Басқа жерлерде бұл сөз де жоқ. Міне, осы нәрселерді біз барлығымыз жақсы түсінуіміз керек. Сондықтан таныс біліс, туған туыстар, көрші қолаңдар сондай шақыруларға алданып қалғанда, оларға дереу ескерту жасап, тура жолды көрсету керек. Ислам жолы бейбітшілік жолы, қайыр береке жолы, әсіресе мұсылман мұсылманның қанын төгуі тіпті мүмкін еместігін түсіндіру керек. Қалай ол «Ля иляха илляллах» деп тұрған адам екеуі бір-біріне оқ атып, бірін-бірі өлтіреді? Міне, осы нәрселерді біз жақсы түсінуіміз керек. Егер осыларды түсінсек, бүгінгі күніміздің құнын білеміз. Беймарал отырып, ағартушылық сұхбатын құрамыз. Оразамызды да уақытында ұстап, уақытында сәресі, уақытында ифтарлық жасап, мешіттердегі хатым Құрандарға келіп, рахаттанып, Құран тыңдаудың қадірін білеміз. Міне, қазір әлхамдулилла 800-ге жуық мешіттерімізде хатым Құран болып жатыр. Иншалла, екінші жартысынан өтіп, тағы да саны артады. Солардың барлығы береке емес пе? Қазір осы жерге Алланың рахметі түсіп тұр. Өйткені біз Алланың дінінің сұхбатын құрып жатырмыз. Алланың кәләмін тарапада оқып жатырмыз. Азанда сәресі ниетіміз бар. Ораза ұстау ниетіміз бар. Бұлардың барлығы бақыт және бақ. Осы ақиқаттарды түсіну барлық мұсылмандарға қажет нәрсе. Әлхамдулилла, бізде көпшілігі түсінді. Бірақ кей кейде осындай жағдайлар да шығып қалады екен. Оларға сақ болып, әркез жақсылық пен қайыр берекеде жалғасты болуымыз керек. Аллах субханаху ва тағала ұлы Рамазан айында күндіз тұтқан оразаларымызды қабыл етсін. Түнде жасаған құлшылықтарымызды қабыл етсін. Я Раббым, сол соғысып жатқандардың барлығына өзің инсап тауфиқ хидаят бер. Ақылдары орнына келуіне өзің жәрдемші бол. Инсапқа келіп, барлығы соғысты тастап, дос жараң болып, дініміз негізінде, бірлікте және жылышырайлы болып өмір сүруіне өзің жәрдемші бол. Я Раббым, соғысты қозғайтындар, оның тоқтамауын қалайтындарға өзің жеткілікті бол. Олардың барлығын жоққа шығар. Ниеттерінің орындалмауын өзің қамтамасыз ет. Тыныштықты қалаған бенделеріңе, байсалдылықты қалаған бенделеріңе тыныштық пен байсалдылықты бер. Я Раббым, өзіңнің ғибадатында бекем болуымызды нәсіп ет. Сиратул мустақимда тұрақты қыл. Барлығымызға иман рахатын, ғибадат рахатын бер. Өзіңнің ризалығыңды тауып, екі дүние бақытына жетуімізге өзің жәрдемші бол. Васаллаллаху тааля аля хайри халқихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахимин.